Hayırlı geç, kıymetli dostlar. Nisiyastır tüncemle yüktüm ayaçlarıma. Bu cahişin 40 kuruyun değilim. 128, 140 adam yüktüm ayı oturuyken bu. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Merhaba, nasılsınız? Asıl olsun. Rahmet, rahmet, rahmet. Ayak aslından psikolog ben keşke şey ötküzeriyim de oladım. Şeyimizde ışıp küşerim en mersayık suraklarınız var olsa suraklarınızı cevap vereyik talkılayık kazırgana YouTube'dan keşke şey görüp edim ya keşke şeyler olsun ne formatta ötken barlığı YouTube'dan Instagram'dan tikili efiri de ötetin bolğan sol sette soların zapislerin ki YouTube'a cükte oturatınız oslay muzika men әндетіп, жақсы көңілі күймен түрлі тақырыптар талқылаймыз. Сол үшін шайларыңызды алып, экранның алдына жайғаса беріңіздер. Білесіздер ғой, қазақтар шай ішпей жатпайды. Сол үшін шайды ішіп отырайық. Сонда. Сонда да бақыттысың дейді. Басып жүрсін. Басып жүрсің жатқан жоқсың астында. Так, музыканы жерап жинастырып қояйық. Кеттік, құрметті достар. Сұрақ көп. Сұрақтарыңызды рет-ретімен жаза беріңіздер. Жайлап-жайлап, бұйырса уақытымыз жеткенше талқылап сөйлесіп тастайық. Бұндай тікелей эфирлерді негізі көп жасай бермеймін. Қазіргі таңда уақытын тығыздығына байланысты бүгін кешке жігіттермен волейбол ойнадық. Артынан әдеттегідей мафия ойнадық. Сразу бірінші ретте мафияны тапқансың ғой. Психолог болғандықтан ба сен мафия дейсің да топить етесің дейсің шынымен мафия болып шығады. Өзім детектив па бір нәрсе болуым керек қой жалпы. Так, енді көрейік қандай сұрақтар мазалап жатыр, не жазып жатсыздар, құрметті көрермендер. Так. Нұрбек жазды. Қоңыраттың ішінде кімсіз дейді? Жалпы мен орта жүз Қоңыратпын. Бүгін стористе машина көріп қалған шығарсыздар. Соның ішінде Қаракөсемін. Өзім Түркістан облысы Мақтаарал ауданынанмын. Жетісай жақтан біздің Мырзакент деген кішігірім қалашық бар. Сол жердің ауылдың тумасымын. 6-шы сыныпқа дейін ауылда тұрдым. Одан кейін 7-ші сыныпта Қазақ түрік лицейіне оқуға түсіп емтиханмен, сынақпен өтіп, одан кейін қалада оқыдым. 11-ші сыныпқа дейін Қазақ түрік лицейін қызыл аттестат, сол кезде қызыл аттестатпен бітірдім. Мектепте жалпы үздік оқыдым. Сол кездерде университетке ағылшын тілі мамандығы бойынша оқуға түстім. 13 жылдай мектепте білім саласында жұмыс істедім. Одан кейін педагогика, психология мамандығы бойынша магистратура оқып алып, кейіннен осы отбасы психологиясы саласын таңдап, жүрмін. Туысқандарым болатын болса барлықтарыңызға сәлем. Бірақ дегенмен енді руға жүзге бөлінбей қояйық. Бәріміз қазақпыз. Әр қазағым жалғызым демекші. Алға. Қазір ғана YouTube-тан кешкі шай көріп едім. Шай ішіп сіз сияқты. Вот. Біз де жай кіріп көргенбіз ғой деп. Ержан Мырза, саламатсыз ба? Бақыткүл жазыпты. Саламатсыз ба? Живем с родителями. Хочу отдельно. Муж не хочет, как ему это сказать? Ну, я думаю, здесь я хочу, он не хочет, он хочет, я не хочу. Это всегда будет так. Если вы чего-то хотите, умейте это обосновать. Мемнаны қалайм? Элементарный вопрос. Неге? Егер өз қалауыңызды, өз талабыңызды дәлелдей алсаңыз, дұрыс аргументтермен, фактермен жеткізе алатын болсаңыз, оған негізі жоқ демейтін адам жоқ. Көбіс адамдар келісе береді.
мысалға ата-ана мен бөлек тұру мәселесі бойынша көбісі маған хабарласады. Күйімді көндіре алмай жатырмын, талқылай алмай жатырмын деген сияқты. Егер күйіңізді көндіре алмай жатсаңыз, екі себеп бар. Біріншісі, өз қалауыңызды нақты аргументтермен, фактілермен, дәлелмен келтіре алмай жатсаңыз, значит, өзіңіз толыққанды не үшін бөлек шыққыңыз келіп жатқанын түсінбей жатсыз. Екіншісі, күйеуіңіз қырсығып, ерегісіп, қабылдамай жатыр. Бір сондай болады. Не айтсаң да қабылдамайтын, қырсығып бір позаға тұрып алатын кісілер болады. Күйеуіңіз сондай позиция ұстанып алған. Демек, араңызда махаббат, сүйіспеншілік, сыйластық мәселесінде проблема бар. Махаббат пен сыйластықты қалыптастырыңыз, күйеуіңіз сізді тыңдайтын болады. Тыңдай бастаған кезде дұрыс дәлелдер келтіріңіз, сол кезде бөлек шығу ешқашан проблема емес. Бірақ, құрметті ханымдар, мынаны ескеріңіздер. Жай шын бөлек шыққым келген үшін бөлек шыққым деген нәрсе болмайды. Бұл маңызды бір нәрсе. Неге бөлек шығып кет? Мне так хочется, мне так удобно, солай өмір сүргім келеді деген. Иә, оның бәрі түсінікті. Дегенмен, біздің қоғамда, біздің салтта, біздің дәстүрде, біздің менталитетте біз ата-анамен бірге тұратын, ертелі кешпе, бәрібір ата-анамен бірге тұратын қоғамбыз. Сондықтан қазіргі таңда жалпы тұрамыз, бірақ қазіргі таңда бірге тұра алмаймыз. Өйткені мынандай-мынандай кедергілер бар, ондай-мынандай мәселелер бар. Мына жағдайлар шешіп алу керек деп мысалға дұрыс түсіндіріп жеткізу керек. Мен өзім жастардың үйленген кезде 2-3 жыл ата-анасынан бөлек тұрғанды қолдаймын. Бір-біріне үйреніп алсын, жұп болып алсын, өмірді көрсін, енді отбасы құрып жатыр, сырттан ешкім әсер етпесін, ешқандай факторлар болмасын. Нормально отбасы қалыптасқаннан кейін, барып ата-анасымен тұрады ма, ата-анасы олармен тұрады ма, өздері көре жатады. Дегенмен, просто так не хочу емес, конкретно не үшін не хочу екеніңізді алдымен өзіңізге жауап беріңіз, одан кейін күйеуіңізге түсіндіріп бере алатын боласыз. Қалыңыз қалай дейді, қалың қалай. Құрметті оқырмандар, соңғы кездері өте көп жаңа подписчик келіп жатыр, айтпақшыдай, барлықтарыңыз қош келіпсіздер. Әсіресе өткенде мына балаларды режиммен ұйықтатуға байланысты видео салған едім. Содан кейін осы аз уақыттың ішінде шамамен 4000 жаңадан подписчик қосылған екен, күніге қосылып жатыр. Барлықтарыңыз менің парақшама қош келіпсіздер. Мен Ержан Мырзабаев, кәсіби отбасылық психолог. Бұл парақшада сіздер отбасы қарым-қатынас, бала тәрбиесі туралы пайдалы мәліметтер көресіздер. Сонымен қатар стористерде менің күнделікті өмірімді, жұмысымды, отбасымды шет жағасын кішкене көре аласыздар. Жалпы мен отбасылық психологты мамандық ретінде және күнделікті өмірде ұстанатын, қолданатын адаммын. Бірақ менің кейбір принциптерім бар, мен үшін маңызды дүниелер бар, оны айтып кету керек. Мысалға мынау қалың қалай деген, мысалға мен сен деп сөйлескен ұнатпаймын. Танымайтын, білмейтін, туысқан емеспіз, дос емеспіз, жақын адам емеспіз, отырып сен дегенді мен үшін кішкене бір әдепсіздеу дүние. Әрдайым адамдармен сіз деп сөйлесу керек, сыйласып сөйлесу керек, сыйласып қарым-қатынаста болу керек. Сол кезде әңгімеміз дұрыс жарасады. Неге үйтпейсің, неге сондайсың, мынаны жауап бер, қалың қалай дейтін адамдарды мен бір екі рет ескертемін, одан кейін блокқа тығып тастаймын. Ренжімеңіздер. Өте қуаныштымыз. Рахмет. Сіз тек қазақша видео өте курсы обучение. Біздің барлық оқу бағдарламаларымыз, барлық онлайн курстарымыз, қазіргі таңда 4 негізгі онлайн курс бар, барлығы қазақ тілінде. Жалпы мен бастап осы психология таңдаған кезде өзіміздің қазақ тілінде таңдағанды өзім сонда таңдау жасадым. Мен өзім еркін 4 тілде еркін сөйлеймін. Қазақша, орысша, ағылшынша, түркше, кішкене немісше білемін, университетте оқығанбыз. Дегенмен осы саланың нағыз біздің қазақтарға, қазақ қоғамына отбасы психологиясы ғылым ретінде, білім ретінде қажеттігін ұғынып, мен байқан кезде принципиально қазақша сөйлеймін. Кейбір ойлар орысша кеп тұрса да қазақшаға аударып сөйлеймін. Кейбір әдемі фразаларды, принциптерді ағылшынша, мысалы, Америкада оқыдым отбасы психологиясын, оқысам да қазақша аударып, өзіміз менталитетімізге сай жеткіземіз. Сондықтан біз қазақша оқытамыз. Егер менің айтып атқан дүниелерім сізге қызық болатын болса, менің беріп атқан білімім сізге қызық болатын болса, келіңіз, оқыңыз. Мен кезінде, мысалы, отбасы психологиясын оқу үшін ағылшынша үйрендім, Америкаға барып оқып келдім.
кейбір орыс психологтарды түсіну үшін орысша үйренеміз. Уақыт келеді, белгілі бір уақыт келеді. Мен соған толық сенем. Бүкіл әлем бізді үйрену үшін, біздің құндылықтарымызды үйрену үшін қазақ тілін оқитын болады. Сол уақыт ұзақ емес. Сол үшін атыңызды Айгүл екен, Айгүлито болса да, қазақша оқыңыздар. Бірақ әрине біздің курсқа келген кезде енді мысалы бірнеше потоктарда бізде орыс тілді студенттер болды. Орыс тілді толығымен журналист ішінде болды, танымал кісілер болды, қоғам белсенділері болды, әртүрлі деңгейдегі кісілер болды. Олар орыс тілді болғанына қарамастан қазақша түсінеді. Қазақша мен айтып отқан әңгімені түсінеді. Біздің курста біз максималды түрде ғылыми терминдер, түсініксіз сөздер, қарапайым күнделікті өмірде қажет болмайтын дүниелерді алып тастап, қарапайым, оңай, жеңіл тілмен мәселелер жеткізуге тырыстық. Сондықтан қазақ болған әрбір адам біздің курстарда беріп жатқан білімді ала алады, түсіне алады. Так, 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 так. Сәлеметсіз бе, Ержан Мырза, загрузите эфир потом на YouTube. Все хорошо, будет сделано. Дініміз музыка харам дейді ғой, ереке, бұл пікірге қалай қарайсыз? Мен өзім музыка тыңдаймын, өзім музыканы ұнатамын. Менің ойымша музыка тыңдаған кезде оның қандай ойға итермелейтіні маңызды, және қандай музыка тыңдайтыныңыз маңызды. Егер тыңдаватқан музыкаңыз сізді көзге шөп салуға итермелейтін болса, зорлық зомбылыққа итермейтін болса, жаман дүниелер, жаман ойлар салатын болса, онда ондай музыканы харам болсын болмасын тыңдау зиян. Мысалға андай, мен кейбір кезде радиода бұл естіп қалап, музыкасы, мотиві күшті, деп кетіп барасың, бірақ сәл сөздеріне үнілсен, сәл мағынасына үнілсен, шын мәнінде біздің отбасылы қарым-қатынасқа зиян келтіретін мағынадағы әндер болып жатады. Иә, мысалға там үйленген отбасы бар, әлі сол там мектебіндегі махаббатты аңсайды, студент кезінде ғашығын ойланады, сенен кейін үйлендім, отбасы құрдым, сені ұмытамай жүрмін дейді мысалға. Осындай музыка тыңдай берсеңіз, сіз қаласаңыз да қаламасаңыз сондай ойларға кетіп қаласыз. Сондықтан бұлардың барлығын бақылау керек, назар аудару керек. Немесе ана бар ғой, болмаса айда күнде жақсы ғой, бірін-бірін білмеген. Мысалы мені мән бермей тыңдап жүресің, бірақ өткенде біреу айтып қалды, бұл негізі не ғой там, бірінші әйел, екінші әйел, әйелім любовница, біреумен күнде жүремін, біреумен түнде жүремін, сол бір-бірін білмей жүргені қандай тамаша, содан кайф алатын, қойшы натура ма дедім да, өзім таңғалдым. Мысалы ол әнді одан кейін мен тыңдамаймын. Сондықтан харам-харам емес, не тыңдаватқаныңызға назар аудару керек деп ойлаймын. Так. Жақсы, ары қарай, тағы не жазып жатсыздар? Қалайсыз, қалайсыз, ең керемет психолог дейді. Рахмет, рахмет, рахмет. Ертеңгі курста күтіп жүрміз асығып, Аида Бақытжан қызы біздің курсқа тіркелген кісілердің біреуі. Бұйырса, ертең кешке бастаймыз. Фон жоқ, әдемі екен. Бөле тұқы живой, е? Бала гаджет сұрамас үшін немен алмастыруға болады? Біз қазір гаджетсіз, телефонсыз өмір сүре алмайтын дәуірде өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан мәселе баланың гаджетті мүлден қолданбауында емес, мәселе баланы гаджетті шектеулі қолдануында. Азынан кешке дейін қолданбасын, бірақ күнде 2 сағатқа дейін бөліп-бөліп, мысалға, жарты сағат, бір сағат күндіз, бір сағат кешке деген сияқты уақытын ғайластырып, бөліп-бөліп гаджетті қолдансын. Мүлдем қолданбау мүмкін емес. Ертең өсет, өнет, одан кейін мысалы бір жерге барады, ой, мынау қандай кнопка, ой, мынау не зат, мынау қалай қосам деп мысалы тармозетіп тұратын болса, ол да болмайды. Гаджетті қолдансын, бірақ сіздің бақылауыңызда қолдансын, сіздің шектеуіңізбен қолдансын, гаджетте қандай пайдалы дұрыс нәрселер жасау керектігін біліп қолдансын. Сол кезде балаға ешқандай зиян болмайды. Ал мүлдем қолданбау үшін менің ойымша ол тіпті дұрыс емес. Так. Мынандай сұрақ келіп отыр оқырманымыздан. Күйеуінің наркотик қолданғаннан ажырасу барысында келін мен баланы далада қалдырған дұрыс па?
Emiz kvartiranı kaldırıp ket deydi. Күйеуінің наркотик қолданғанынан ажырасу барысында келін мен баланы далада қалдырған дұрыс па? Енді ол ажырасқаннан кейін дұрыс бұрысы былай тұрсын, заңды түрде, мен ойымша заңды ұстану керек. Ажырасқаннан кейін бүкіл дүние мүлік екіге теңдей бөлінеді. Егер наркотик қолданып жатыр, ешқандай бір зиян келтіріп жатса, ешқандай бір қоналатын мүмкіндігі жоқ болатын болса, ондай адаммен әрине ары қарай қарым-қатынас жалғастырудың бір мән-мағынасы жоқ. Ажырасу керек. Ажырасқаннан кейін итак қандай наркотик қолданып жатқан адаммен логикалық бір мәмілеге келу мүмкін емес. Сондықтан өзіңізге пайдалы, өзіңізге дұрыс болатын дүниелерді таңдап, заң арқылы юристермен бұл мәселені шешу керек. Жаннат ханым жазып жатыр. Ертеңгі курсты күтіп отырмын бұйырса. Рахмет, рахмет. Бұйырса, ертеңнен бастап бір ай бойы бірге оқимыз. Ең керемет психолог дейді. Рахмет. Сізді қалай күйеуіме тыңдата аламын? Дәл қазір мияқта кнопкамыз бар. Поделиться прямым эфиром деген. Соны басасыз да күйеуіңізге жібересіз. Хоп, деп прямой эфирді көреді да. И тыңдайды. Әзіл әрине, күйеуіңіз енді көбісі ойлайды андай, бір мені күйеу тыңдаса өзгеріп кететін, немесе мені тыңдағаннан кейін күйеу басқа бір күйеу болып кететін, ондай нәрсе жоқ. Неге мені тыңдау керек? Мені сіз тыңдап жатсыз. Егер мен айтып жатқан дүниелер, мен үйретіп жатқан дүниелер пайдалы, қызықты, керек, отбасы үшін маңызды деп ойлайтын болсаңыз, оны өз тіліңізбен, өз ойыңызбен жеткізе алуыңыз керек. Мәселе оның кім айтқанында емес. Мәселе оған сіз өзіңіз қаншалықты сеніп жатсыз, қаншалықты қабылдап жатсыз, сол маңызды. Егер сеніп, қабылдап, я дұрыс, пайдалы, керек дейтін болсаңыз, сіз оны күйеуіңізге де, любой адамға да беймарал жеткізіп түсіндіре аласыз. Ал егер жеткізіп түсіндіре алмасаңыз, демек біз айтқан нәрсенің өзіңіз тыңдай алмай жатсыз. Екінші мәселе, мысалы, мәселе менде емес, жалпы пайдалы бір дүние естігенде, көргенде, тыңдағанда, біз ең жақындарымызбен бөліскіміз келеді, оларды оқысын, естісін, білсін, үйренсін, бақын кезде бір валнада болайық дегендей. Бірақ сол тыңдап жатқан нәрсе сізге қалай әсер етіп жатыр, соны көрсетіңіз. Мысалы, мен тыңдадым, мынандай өзгердім. Мен мына психологты тыңдадым, күйеуіммен ұрысқанды қойдым. Мен мына психологты тыңдадым, балаларға айқайлағанды қойдым. Мен мына психологты тыңдадым, өзіме сенімділік пайда болды. Сіздің бойыңыздағы өзгерісті күйеуіңіз байқау керек. Ей, не болсын, соңғы кезде өзгеріп баратсың. Мен соңғы кезде күшті болып баратсың. Мен соңғы кезде кем болса, бұл өзгеріс қайдан келе жатыр? Қалай болып жатыр деп, ода сұрақ туындау керек. Одан кейін барып, я мен пәлен психологты тыңдап жатырмын, мен түген кісіні тыңдап жатырмын, пәлен кісінің курсынан өттім. Яғни оқыдым, өттім, өз бойыма сіңірдім, өмірімде өзгеріс жасасам, сол кезде ол басқаларға қызық болады. А так тыңдаш, күшті айтып жатыр, бірақ оны өміріме қолданбаймын, практикада іске асырмаймын, бойыма сіңірмеймін, жай шын қызықты әдемі информация, мен өзгермеймін, бірақ сен тыңдады, өзгер деп жіберетін болсаңыз, күйеуіңіз сізге күледі, айналайын, күшті нәрсе болатын болса, өзің бір өзгермейсің ба дейді. Так, қалай сіздер жаңаға дейді. Рахмет, рахмет, қайырлы кеш. Біздің айналайыннан әріптестер түнімен ұйықтамай отыр екен. Так. Мен жауап беріп жатқан сұрақтар өте көп. Рет-ретімен жауап беріп жатырмын. Жауап беріп жатқан комментарийлерді мен мына жаққа қыстырып қойып жатырмын. Сонымен қатар, егер жеке ешкім естімесін, білмейтсін деген сұрақтарыңыз болатын болса, мына жақта сұрақ белгісі тұр. Сол арқылы сіз дайректке жібере аласыз. Оны тек қана мен оқимын. Көбісі оқымайтын болады. Так. Сәлеметсіз, менде проблемалар көп. Күйеуім ажырасам дейді, аса алып бара жатқан себебі жоқ. Тек көңіл бөлмедім деп ренжулі болып жүргем. Аяғым ауыр. Аяғыңыз ауыр бола тұра, күйеуіңіздің ондай көңіл бөлмедім деп ажырасуға бет бұруы дұрыс емес. Ешқашан бір тарап ажырасам деген кезде, екінші тарап оған оңай келісе салмау керек. Яғни кейде бір ренжіп, көңіл қалып, қойшы ажырасам дейді, екінші тарапты ал жақсы ажырасақ ажырасайық деп соны іліп алып кететін болса, онда қатысы мен бекерге ренжіп жүрген жоқ екен ғой, мұны итак жақсы жақсы деп жатыр екен ғой деп солай ойлайды да, и сөйтіп сізге
сол жағынан ажырат нарон эмес ажырасып кетуіңіз мүмкін. Ал онда нәрсе болған кезде жоқ, тоқта, ол бір сөзбен ажырасамыз дегенмен болмайды. Бұл отбасы оңай келген жоқ. Арамызда бала бар, менің аяғым ауыр. Сондықтан психологқа барайық. Не мәселе болатын болса сөйлесейік, ашып алайық. Шын мәнінде бірге тұра алмайтын дәрежеде болатын болса, одан кейін барып ажырасайық. Бірақ ажырассақ та, бірге болсақ та, шынайы қарым-қатынас, ашық қарым-қатынас өте маңызды. Ана одан кейін барып ажырасуға бет бұру керек. Әйтпесе, ажырасайық деп ажыраса беруге болмайды. Так, сәлеметсіз бе? Әкем мен қыздың қарым-қатынасын қалай жақсартуға болады? Бұны кім сұрап жатыр? Аты толық емес екен. Қыз ретінде сұрап жатсыз ба? Әкесі ретінде сұрап жатсыз ба? Біріншіден, қарым-қатынас неге нашарлағанына назар аудару керек. Яғни, әкеңізді ренжіттіңіз бе? Әкеңіз сізді ренжітті ме? Бір-біріңізге көңіл бөлмедіңіз бе? Қандай да бір өкпеңіз бар ма? Соған назар аудару керек. Екіншісі, ол қарым-қатынас жақсарту екі тараптан болатын нәрсе. Сіз өзіңіздің тарапыңыздан ата-анаға қарсы жасау керек болған минимумдар бар, минимумдар. Сол минимумдарды жоқ дегенге орындауымыз керек. Біріншісі, сәлеміміз түзу болу. Яғни, аптасына бір рет кем дегенде хабарласып, жағдай сұрасып, әке, саламатсыз ба, қалай аман сенсіз ба, денсаулығыңыз жақсы ма, дәрілеріңіз ішіп жүрсіз ба, жұмысыңыз бәрі орында ма, бізге қандай тапсырма бар деген сияқты көңілін алып, жағдайын біліп тұру. Екіншісі, арасында бірге тұрасыз ба, немесе бөлек қалада тұрасыз ба, барып көріп тұру. Үшіншісі, сыйлық беріп тұру. Қолымыздан келгенше обязательно ойбай шетел санаторий қымбат сағат көлік машина емес ең қарапайым қолыңыздан келетін нәрсе даже бір шоколад бір коробка шоколад болатын болса бір коробка шоколадты сыйлық ретінде беру керек сыйлық адамның көңілін жұмсартады біреудің көңілін жаулап алғыңыз келеді ме сыйлық беріңіз туысқандық қарым-қатынаста бұл тем более маңызды осы нәрсені жасаңыз және де барынша егер адам өзгермейтін болса, қабылдамайтын болса, бұндай кісілермен отношение выяснять етуді қойыңыз. Так, сен маған үйттің, сен маған бүйттің, сен маған сөйтпедің, мен маған бүйтпедің деп кінәліні іздеу ешкімге пайда әкелмейді. Не болса болды, ол өткен шақта қалды. Қазір бүгін біз не істей аламыз? Қарым-қатынас қалай жақсарта аламыз? Жақсы ол темаларға кірмей-ақ қояйық. Мақұл сенікі дұрыс деп қоя салу керек та, кәдімгідей базовый деңгейде қарым-қатынасты жалғастыру керек. Мықты психологсыз дейді, подиум 08. Рахмет. Балаларым 4-2 жас жылап ашулана береді, ұрыспауға тырысам. Тамаша, арғай тырыса беріңіз. Хотела с мужем быть на одной волне, но не получается. Если не получается быть на одной волне, то будьте у друг друга на волне. Менде практикада ондай нәрсе болады, паралар жиі кеп тұрады. Мысалға, әйеліне қызық болған нәрсе күйеуіне қызық емес, күйеуіне қызық болған нәрсе әйеліне қызық емес, екеуі бұлардың екі әлем. Бірақ екі әлем болуымыз біздің бірге тұра алмайтынымызға тұра алмайтынымызды білдірмейді. Сол үшін кейде әйелі күйеуіне қызық нәрселерді істейді, өзіне қызық болмасын. Мысалы, күйеу футбол жақсы көреді ма? Сол футбол көріп отқан кезде қасында отырыңыз. Айым күнім жалым сен бүгін там мысалға там АПЛ болып жатыр, Английский премьер лига там мысалға, Лига чемпионов болып жатыр, матч көріп жатыр. Сондай кезде, ой бүгін матч күнің еді ғой сенің, я ода мен саған там күшті бір тәтті дайындап қояйын, шай дайындап қояйын, жақсылап көр. Қасында отырыңыз, о тамаша, керемет, эмоцияға беріліп жатқан кезде, я мықты, давай, о күшті деп қасында болыңыз. Сол кезде сіз күйеуіңізбен күйеуінің волнасында боласыз. Күйеу болатын болсаңыз, кейде әйеліңізге ұнайтын нәрселер жасаңыз. Әйел кісілерге бір мелодрама ұнауы мүмкін, бір сериал ұнауы мүмкін. Сонда сәттерде қызық болмаса да, әйеліңізге бір жарым сағат, екі сағат уақытты бөліңіз. Бұдан тек қана екеуіңіз ұтасыз, уақытты аямаңыз. Отырып, бір сағат, екі сағат сол фильмді көріңіз, сол сериалды көріңіз. Одан кейін бірге талқылаңыз. Мә, ана герой оңбаған екеніне қарашы, әйелім тастап кетті. Мен сені ешқашан олай тастап кетпеймін. Мынау кинодағы махаббат бар ғой бұның бәрі өтірік мен сені одан да қатты жақсы көремін деп еще комментировать етіп жүрсеңіз сол кезде сіз әйеліңіздің волнасында боласыз
Просто адамның психикасында мынандай нәрсе бар. Біз өте андай excitement деп айтады, өте возбуждённый болған кезде қасыңызда кім табылса, сол эмоцияларды кіммен бөлісе алсақ, сонымен жақындай түсеміз. Мысалы, көп ер азаматтар футболды сыртта көруге тырысады. Неге? Давай, алға, деп айқайлаған кезде сол атмосфера барлығы бір волнада болғандықтан достарымен, ер азаматтармен өте жақындай түседі. Әйелдер ой түсінбеймін, қойшы, кеч бар, не ол, қайда футбол, не керек бар деп мысалы төменістей береді, алшақтай бересіздер. Әйелдер де солай мысалы жылап атқан кезде қасына күйеу табылатын болса, сол сәтте қатты эмоционалды возбужден болған кезде қасынан кім табылса, сол адаммен бір волнада ілініп кетеді. Яғни бір волнада болу тек қана маған қызық нәрсемен қызықсын емес. Бір волнада болу деген сөз оған қызық нәрсемен мен қызығам, маған қызық нәрсемен ол қызығады. Өзіне на самом деле қызық болмаса да. Шай ішпей жататын қазақтар да бар дейді, ол біз. Илдира ханым, тамаша, тамаша. Негізі түнде шай ішкен зиян, мүмкін болғанша ішпеңіздер. Skylover жазыпты. Түн жарық, қайырлы түн. Гордое болған қалай отношенияда? Гордыня, высокомерие всегда отношенияда зиян. Өйткені отношения деген сөз ол всегда компромисс. Отношения деген сөз біреудің көңілін өзінің көңілінен жоғары қоя алу, біреудің қалауларын өзінің қалауларынан жоғары қоя алу. Сондықтан, в целом андай горды, тәкаппар, высокомерный адамдарды ешкім жақсы көрмейді. И бір жаман жағы горды адамдардың көбісі нарцисс болады. Нарцисс деген тек қана өзін жақсы көретін адамдар болады. А өзін жақсы көретін адамдар басқаларды жақсы көре алмайды. Сіз басқа біреуге сүйіспеншілік көрсетпегендіктен қарым-қатынас нашарлайды. Сондықтан гордус мордустың бәрін алып тастаймыз. Мен сізге бір лайфхак айтайын. Отбасылық өмірде көп семьяларға жеке консультация барысында осы бір сөзбен проблемаларын шешкем. Осы бір сөзбен көмектескем. Қандай сөз екенін айтайын ба? Айтитындар бар болса, реакция бас жеріңіздер, қызық болса айтам, қызық болмаса айтпаймын. Бір сөз осыған байланысты қарым-қатынасты сразу жақсартып тастайды и бүкіл қарым-қатынасты бір фундамент ретінде қолданатын сөз деп айтар едім мен сіздерге. Так, кетватер, кетватер, кетватер реакциялар. Ну хорошо, жақсы айтайын деп. Семейных взаимоотношениях дейді, не важно быть правым, важно сделать правильно. Не важно быть правым, важно сделать правильно. Бұл сөз қаншама отбасын құтқарған жеке консультацияларда, қаншама проблемаларды орнына келтірген, және бұны фундамент ретінде қолданып, разный турбулентность, разный землетрясение, разный магнитудада зілзала болған, отбасылық зілзала болғанына қарамастан, құлап қалмаған қаншама семьялар бар. Сол үшін не важно быть правым, важно сделать правильно. Кейбір кезде гордыспен бір тіліп аламыз, жоқ кешірмеймін, жоқ кешірім сұрамаймын, жоқ сөйлеспеймін деп тұрып аламыз да, и ақыр соңында сол гордыстың опығын, таяғын өзіміз жейміз. Я, сіз прав болуыңыз мүмкін, бірақ ол прав болып қақайып тұрғаннан қарым-қатынас құрылмайтын болса, кейбір кезде сәл бір саты төмен түсіп, жақсы, хорошо, давай сөйлесейік, мақыл, отбасымыз үшін не істей аламыз деп қарым-қатынас құру керек. Асел жақсы сұрақ жазыпты. Барлығымыз үшін маңызды. Саламатсыз ба, қыздарыма қайын атам айқайлай береді, жылама анау мынау деп, қалай түсіндіруге болады, қыздарға ұрысуға болмайды деп. Қайын атаңызға бұл нәрсені сіз түсіндірмейсіз. Қайын атаңызға қайын атаңыздың баласы түсіндіреді, яғни сіздің күйеуіңіз түсіндіреді. Күйеу ретінде ол айтатын болса, әкесіне сөз өтеді, қабылдайды. Келін ретінде айтатын болса, бекерге қайнатаңызбен конфликтке түсесіз, үші күйеуіңіздің алдында өзіңіз виноват болып қаласыз. Поэтому бұл мәселені күйеуіңізбен көтеріңіз. Балаға атасы болсын, әкесі болсын, айқайлаған, ұрысқан дұрыс емес. Бала, на той бала, что жүгіреді, секіреді, айқайлайды, жылайды, мазасыз болады. Оны ересек адамдар түсінушілікпен қарап қабылдау керек. Мына принципті ұмытпаңыздар. Балалар ересек болып көрген жоқ.
сол үшін балалар ешқашан ересектерді түсінбейді және ересектерді түсінуін күтпеу керек. Глупо это ожидать. Бірақ ересектер бала болып көрді. Сондықтан ересектер баланы түсінеді. Түсінуге міндетті. Yani ol şal bolsun, orta jastağı adam bolsun, jas bolsun. Biz bärimiz bala bolduk, bala niye eken bilemiz? A eresek, a bala eresek bolup koyduğun joq. Osını küyüngizbe süresiz de, jerap küy atasına aytat. Aykalamanız, orspanız, jayetiniz, mən benmeniz, bala qoy bolar degen siyaqtı, bala qılğımen bolat. Bu meselenin bir tarafı. Ekinci tarafı, mınanday bir analiz jasap köriniz. Köbinese kaynatan balalara qaşan ursadı. Qaşan aykalaydı, qaşan küsöz süreydi. Yani в целом бала мыса бала деген не ол азыннан кешке дейін или мектепте или садикте yani мектеп үйірме садик азыннан кешке дейін кешкісі келет бір шайынша тамағын жейді бір екі сағат ойнайды сағат 8-де жату керек егер сіздің балаңыз 8-9-да жатпаса менің айтпақшы уақытылы жатқызу туралы кішігірім рилс бар соны тамашалаңыздар уақытылы жатпаса соған байланысты түнгі 11-12-де ұйқы бермей маза бермей жылап жүретін болса onda ata-ana ретінде siz kinәлісіз. Siz kinәлісіз. Баланы кешке ешкімнің мазасын алдырмай, әркімге жеке уақыт қалатын ұйықтатып қойыңыз. Мысалы, біздің балалар кешкі сағат 8-9-да ұйықтайды. Уже 9-дан бастап, 10-дан бастап біздің жеке өзіміздің уақытымыз. Әйелімізбен шай ішеміз, фильм көреміз, демаламыз, кішігірім жұмыс істей аласың, кітап оқи аласың, ертең күнді жоспарлай аласың, асықпай өз-өзімен болып демалып, кейін барып жатасың. Тура сол сияқты, сол моменттерді анықтау керек та. Максимально лишний раз трене болуына мүмкіндік бермеу керек. Так, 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 так. Күйім екеуміз айдана сұрап жатыр. Күйіміз екеуміз ашық сөйлесек ұрсып қаламыз. Екі жақта қырсығып сөйлеспей жүре береміз. Не істесем болады? Бағанағы принцип. Не важно быть правым, важно сделать правильно. Не қырсығып жүрсіз. Сөйлесіңіз. Маған всегда сұрайды, ұрсып қалған кезде бірінші қадамды кім жасау керек? Еркек па, әйел ма дейді. Мен айтам, бірінші қадам жасау ол еркек әйелге байланысты емес. Кімнің ақылы көбірек болатын болса, бірінші қадамды сол жасайды. Сол үшін кім более мудрый болатын болса, дана болатын болса, дальновидный болатын болса, парасатты болатын болса, сол бірінші қадамды жасайды. Ол ерегіспейді, қырсықпайды, ренжіп жүрміз сөйлеспейді, не болады? Берке бір сөйлесейді, не мәселе дейді. Ал жалпы, мен жұптарға біздің сүйікті жар болу өнері курсын өтуге кеңес беремін. Маған дайректке егер курс, жұптар үшін курс деп жазсаңыз, курстың ссылкасын жіберем. Біздің онлайн отбасы академиясы сайтында ол курс тұр. Сүйікті жар болу өнері курсын. Сол жерде мынандай керемет дүние бар. Осындай сәттерде ашық сөйлесеміз, ұрсып қаламыз. Ашық сөйлесіп, ұрсып қалмас үшін не істеу керектігін нақты жаттығулармен, упражнениемен көрсетеді. Мысалға мынаны айтылады. Жалпы ашық сөйлесу әңгімелер бар ғой. Психологиялық тұрғыдан әсіресе ер кісі үшін өте ауыр. Отырып, пояснение, отношение выяснять ету, сен үйттін, сен бүйтпедін, сен кінәлісін, сен андайсын, сен мұндайсын, есту, вообще ол ер азаматтарға ауыр. Он орны бар, бес қалына қар күредесін, спокойно намного легче қар күреп тастау. И осында психологиялық ауыртпалық нагрузка беретін темалар көтерілген сай напряжение болады. Напряжение болған сай ұрса бересіздер. Сол үшін техникалардың біреуі бұл бұндай сәтте үзіліс салу. Мысалы, талқылай бастадыңыз, әңгімелесіп жатсыз, сөйлесіп жатсыз, қарайсыз, что-то қабақ түйіліп жатыр, ашуланып жатыр, жынданып жатыр, қиын болып жатыр, уф деп пысылдай бастады ма, сразу перерыв. Не вот қиналып кеттім ба, хорошо, да перерыв. Хоть 20 минут сөйлестіңіз, хоть жарты сағат сөйлестіңіз, хоть 40 минут сөйлестіңіз, маңызды емес. Әңгіменің жүрмей жатқанын көрдіңіз ба, ұрысқа жеткізбей тоқтата салыңыз. Болды, хорошо, бүгіндікке 20 минут сөйлестік, тамаша, 20 минут бір-бірімізді тыңдай алдық. Ертең жалғастырамыз. Етен жалғастырыңыз, әр күн жалғастырыңыз, бір апта жалғастырыңыз. Йома, примерно бір 25 жаста бір кісі үйленетін болса, 70 жыл, 80 жыл өмір сүретін болса, бұл деген сөз 45 жыл бірге өмір сүресіздер. Бүкіл проблемаларды бүгін, здесь и сейчас шешуге асықпаңыздар. Қалған 40 жыл өмірі несіз?
Поэтому асықпай, жаймендеп, ретретімен, этап-этаппен сөйлесіп, тыңдап, түсінісуге тұрысу керек. Анда бір-біріңізге тыңдай алмайтын ұрыс-керіске жеткізбей әңгімені тоқтатып отыру керек. Әңгімені тоқтатып отыру керек. Сол кезде біздің психикамыз көтере алатындай дозировано беріп тұрамыз нагрузканы. Дозировано беріп тұрамыз. Сіз мысалға спорт залға, тренировкаға, отчаться етуге барған кезде бірден барып, қанана 50 килограммды гирлар бені, сонымен көтерем деп емес қой. Көтерем деген кезде белің сынып қалады, бір жерінде ауырып қаласыз. Не тез? Ана 1 килограммдықты беріш, одан кейін 3 килограммдықты беріш, одан кейін 5 килограммдық, о, нормально, енді 10 килограммдықты тезде жарап-жарап көтересіз. Тура сол сияқты бұл әңгіме психологиялық ауыртпалық, физикалық ауыртпалықтан да ауыр нәрсе. Бір 20 минут сөйлесе, рахмет айтыңыз соған. О, тамаша, керемет, күшті 20 минут сөйлесе алдық. Сөйтіп, қарым-қатынасты жақсартып қалпына келтіресіз. Окей. Жақсы. Дайректке келген хаттар бар екен, SMS-тер. Солардың бірнеше назар аудар жерейік. Муж открыто говорит, что живет со мной из-за сына. В целом нет любви, уважения. Развод не дает. Есть условия отказаться от сына. Как мне быть? Сходите к психологу. Мен всегда айтатын нәрсе. Ради детей друг друга не надо терпеть. Но ради детей к психологу можно сходить. Я думаю, дети того стоят. Барыңыз, сөйлесіңіз, әңгімелесіңіз, шығарыңыз. Отбасылы психолог ол обязательно отбасын сақтап қалатын адам емес. Отбасылы қарым-қатынасты зерделеп анализ жасайтын адам. Мен отбасылық психолог ретінде бірнеше отбасыларға ажырасуға көмектестім. То есть ажырасуды без конфликта, ұрыс-керіссіз, ортадағы балдарды дұрыс бөлісіп, ешкімге травма келтірмей, нормально екі жаққа кетуді. Бұл да бір мәдениет, бұны да үйрену керек. Сол үшін развод бермеймін, бірақ махаббат жоқ. Олай болмайды. Развод бермейтін болса, онда махаббатты жандандыратын жолдарды іздестірейік. Қарым-қатынасымызда вирус кіріп, бактерия кіріп, ауырып атса, оны емдейік. Бұның маманы бар, Құдайға шүкір қазіргі кезде. Мысалға, знаете, да, буквально осынан 100-150 жыл бұрын адамдар просто аппендицитте өле беретін еді. У тебя аппендицит, все, ты умираешь. Почему? Потому что не было хирургов, не было специалистов, кто может это выявить, вырезать и вам помочь. Сейчас, Құдайға шүкір, аппендицит, это там все равно, что ногти постричь. Спокойно пошел, отрезал, как ни в чем не бывало, аяғымен тұрып кете бересің. Яғни, бұрын, может быть, бұл проблемалар шешетін адамдар болған жоқ, бірақ қазір ондай мамандар бар. Неге оны өзімізді қинап, бұчытымызды шығарып, бақытсыз болуға? Барамыз, сөйлесеміз, жұмыс істейміз. Болмайтын болса, психолог сізді жақсылап тұрып, ажырастырып береді. Ереке мықты психолог, сіз рахмет сізге дейді. Сізге де рахмет. Саламатсыз ба? Екінші әйел аламын дейді. Адамы бар екені айтты. Екі жанұям болады дейді. Оған не істеу керек? Енді мен жалпы өзім екі әйел, үш әйел, төрт әйел деген нәрсеге қарсымын. Жеке өзім. Және маман ретінде бұл отбасылық өмірге, отбасылық қарым-қатынасқа, отбасылық құндылықтарға үлкен зиянын келтіреді деп ойлаймын. Сол үшін бұл сіздің үшін неприемлем болатын болса, менің ойымша позиция нақты қою керек. Айналайын, екінші әйел алатын болсаң, бірінші әйелден айырыласын. Или оны таңда, или бізді таңда. Ішкім-ішкіммен қиналып, бақытсыз болып өмір сүруге міндетті емес. Егер мен бақытсыз болатын болса, бұны түзетудің жолы жоқ болатын болса, маманның көмегіне жүгіне алмайтын болсақ, онда ажырасайық. Сол екінші, үшінші, төртінші, бесінші кіммен бақытты болатын болсам, бола бер. Мен де ажырасайын, мен неге мені жақсы көрмейтін күйеуіммен өмір сүруім керек? Мен ажырасайын да бар, өзіме бір ер азамат табайын. Құдайға шүкір қаншама ажырасып жатқан ер азаматтар бар, әйел қатысып жатқан ер азаматтар бар. Немесе мысалы жасы үлкен әйелдер, жасы кіші жігіттермен бас қосып үйленіп жатыр. Если что, соңғы кездері тренд болып жатыр бұл мәселе. Яғни сен сияқты қарны қампиған, қартайған бір ер азаматпен тұрғанша еш кім мені жақсы көрмейді. Лучше жап-жас әп-әдемі, подтянутый спортивный жігітпен мен де үйлене аламын деу керек. То есть принципіне қой керек. Сол кезде өзі ары қарай таңдауын жасайды. Көбінесе задний беріп қалады шыны керек. Так, кеңес беріңізші, оны түсініп, кешірім бергенім дұрыс па, жалғастыра бергенім дұрыс па? Не мәселе, түсініксіз?
Жолдасыма жауап кешіппен кешігу ұнамайды. Соны қалай үйрете аламын? Тек қана айту арқылы, сөйлесу арқылы, бірақ бұны андай бір ребром қойып, үлкен бір проблемаға айналдырудың керегі жоқ. Кешігетін білесетін болсаңыз, оны сәл ерте қамданасыз. Мына адаммен мысалға бір жерде 7:30-да болу керек. 7-те шықса кешігеміз. Значит, 6:30-дан қамдана бастау керек, чтобы 7:30-да уақытылы бару үшін. В целом, қатты бір проблемаға айналдырудың керегі жоқ деп ойлаймын. Ақшаның потогы әке шешемен ара қатынасына байланысты деген қаншалықты рас? Мүлдем рас емес деп ойлаймын. Еш ондай нәрсеге сенбеймін. Ақшаның потогы адамның еңбегіне байланысты. Жұмыс істейсің, еңбектенесің, ақша да болады, байлық та болады, барлығы болады. Жұмыс істемейсің, еңбектенбейсің, оң жақта қой, әке шешенің аяғынан тізесінен айрылма, бөлмесінен айрылма, бір үйде тұр, қасында жат. Жұмыс істемесең ақша болмайды. Яғни ақша ол біреуге тәуелді дүниелер емес. Бұл біріншісі еңбекке, адал еңбек Алланың берекесіне байланысты нәрсе. Сол үшін бұған қатты зацикливаться етудің керек жоқ. Жұмыс істен, ізден. Біріншісі еңбек. Екіншісі дұрыс еңбектенуді, дұрыс бағытта еңбектенуді үйрену керек. Бұл екінші фактор ненің білім. Яғни қаржы сауаттылығын болу керек, бизнесті үйрену керек, кәсіпке байланысты курстарды үйрену керек, бизнес литература кітап оқып, кішкене мышлениені өзгерту керек, рынокты зерттеп, қай жерден қанша ақша таба аламын, қандай бизнес жасай аламын, қарау керек, сол бағытта бүкіл энергияны, күшті жұмысты еңбектеніп, сөйтіп нәтижеге, байлыққа қол жеткізесіз. Атак ата-анаға байланысты емес. Мен бұны неге олай айтып отырмын? Егер ата-анаға байланысты болатын болса, өмір әділетсіз болады. Өмір әділетсіз болады. Қанша мысалға балдар бар, ата-анасы жоқ мысалы, детдомда өскендер не болды енді? Қанша жұмыс істесе де өмір бойы кедей болу керек па, бешара болу керек па, ешқашан бай бола алмайды ма мысалға? Немесе балаларына травма берген ата-аналар не дейміз? Кішкентай кезінде ұрған, соққан, дұрыстап ата-ана болмаған, қараймаған, қазір тек қана қартайды үлкен кісі болды деп қалай ол адамдардың бір қарым қатынасы менің байлығыма әсер етуі мүмкін? Алдымен нормально ата-ана болу керек. Нормально ата-ана болатын болса, ол итак сізге батасын да береді, дұғасын да жасайды, ақ жолын да тілейді. Оның қосымша сізге поддержка. Но негізі екі нәрсе: еңбек және білім. Окей, так. Ағай, менің жасым 22-де, қызбын, ата-анаммен тұрғаным дұрыс па, әлде көшу керек па? Олар да мен де Астанада тұрамыз. Неге бірге тұру мазалап отырма сізді? Жалпы жайшын еріккенен бөлек тұрудың керек жоқ деп ойлаймын. Яғни бөлек тұру оқуға кетіп баратырмын. Бөлек тұру бір жер басқа бір қалада жұмыс істеп отырмын. Ата-анадан шаршадым, маза бермей жатыр, бірге тұрғым келмей жатыр дегеннен керек жоқ. Қайтаға әсіресе егер қыз болатын болсаңыз, ата-анамен өткізіп жатқан күндерді қадірін біліп жүріңіз. Ертең ер азаматыңызды тауып, отбасы құрып, итак бөлек шығасыз, итак айырылсасыз. Сол кезде қайтаға ата-анаңызды сағынып іздеп жүресіз. Мына күндердің қадірін біліңіз менің ойымша. Үміт Мақсұтбек қызы жазып жатыр. Сіздің курсыңызды оқығым келеді, қашан басталады? Біздің ЗОП курсы, заманауи отбасы психологиясы курсы ертең сәрсенбі күні 22 ақпанда басталады, кешкі сағат 8-де. Қазіргі таңда 12 кісі курсқа тіркелді. 12 кісілікпен бастаймыз. Егер тіркелем десеңіздер, ертең кешке дейін тіркелуге болады. Ол үшін маған дайректке жазыңыз, мен сізге ссылканы жіберем, курстың ссылкасын. Сол жерде толық мәлімет бар. Жалпы біз отбасы психология бүкіл қыр-сырын егжей-тегжей талқылаймыз. Және соншалықты оны жақсы меңгересіз, что сіз отбасы психологиясы саласында маман боласыз, специалист боласыз, отбасылық психолог боласыз, немесе отбасылық консультант, кеңесші
бола аласыз. Яғни екі түрлі пайда. Бір жағынан жеке өзіңіздің отбасы өміріңізге пайда. Екіншіден сол алған сертификатпен жан-жағыңызға кеңес беріп, отбасыларға көмектесесіз және өте жақсы табысты бола аласыз. Яғни материалдық тұрғыдан да пайда көре аласыз. Сол үшін ертең кешке бастаймыз. Егер қызығушылық бар болатын болса, қалауларыңыз бар болатын болса, келіңіздер, қатысыңыздар. Біз өз білімімізге 100% кепілдік береміз. Оның ең үлкен көрсеткіші бүгінге дейін уже 7 поток ЗОП курсын аяқтады. Яғни бір жарты жылдың ішінде августан бастап 7 поток бұл курсты аяқтады. 8-ші потокты ертең бастайын деп жатырмыз. В целом біз 1000 отбасылық психолог кеңесші оқытуды өзімізге мақсат қойғанбыз. Тоқтамай осы бағытта жұмыс істейтін боламыз. Бірақ мына поток, 8-ші поток өте маңызды деп ойлаймын. Өйткені алдағы уақытта өздеріңіз білесіздер, мысалға ораза келе жатыр. Ораза айында, скорее всего, біз уже поток алмаймыз. Кішігірім үзіліс жасаймыз. Кешкісін ауыз ашар болады, қонақ болады, басқасы болады. Онлайн түрде сабақ оқу қиын болуы мүмкін. Енді көреміз, пока жоспарымыз жоқ. Яғни осы потокты үлгерсеңіз, үлгердіңіз. Одан кейін тағы да бір 2 ай, 3 ай күту керек болады келесі потокты. Поэтому мүмкіндікті жоғалтылмай қатысыңыздар, көріңіздер, оқыңыздар. Так. Курс қанша тұрады дейді Динара. Маған жекеге жазыңыздар. Просто мен курс туралы мынақта бүкіл эфирдің уақытын алғым келіп отқан жоқ. Ол бәріне қызық болмауы мүмкін. Мен көбінесе сіздермен былай общение үшін шығып отырмын. Директке жазыңыз, мен сізге ссылкасын жіберемін, немесе менің профиліме кірсеңіз, курстың ссылкасы тұр, сол жерде бағасы, программасы, пакеті, ерекшеліктері барлығы четко-четко конкретно жазылған. Мархабат. Қонырсыз ба дейді Диана ханым, конечно. Сұлу апай қалай? Сұлу апай жақсы, керемет, Сұлу апай менің анам, өзім мұғалім. Менің ең мықты подписчигім, ең мықтым қолдаушым, ең мықтым зрителім, ең мықты болельщигім. Аналар аман болсын. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді. Шын мәнінде анамыз келген кезде әрдайым өзімізді бала сезінеміз. Динара жазып жатыр. Как раз атана демекші, атанаға байланысты сұрақ келіп қалды. Атанаммен қарым-қатынасымыз өте жақсы, бірақ кейде еркелеткендері гиперопека мені раздражать етеді. Дұрыс емес, бірақ мен өзімді ұстамай ұрсып қоямын. Неге олай болуы мүмкін, не істесем болады? В целом, гиперопека ол еще андай ғой. Бала кезінде бұл гиперопека болады, бірақ өскен кезде бұл сенің өміріне араласу болады. Ешкім өз өміріне біреудің араласуын қаламайды. Яғни үйтпе, бүйтпе, сүйт, анда бар, мұнда бар, мұнан жаса, неге үйтіп атсын, неге бүйтпе атсын, араласқан адам шаршатады. Әркім өз өмірін өзі сүргісі келеді, өзі таңдау жасағысы келеді, өзі әрекет еткісі келеді, еркін болғысы келеді. Осы тұрғыдан ата-ана опека, гиперопека көрінгенмен баланың өміріне араласу болып табылады. Бұл жерде мынандай принцип ұстану керек. Біріншіден, ата-анамызға есейгенімізді біздің өмірімізге қатты араласып, уайымдаудың керек жоқтығын әрекеттермен көрсетуіміз керек. Яғни сіз әлі бір жерде бір затыңызды ұмытып жүрсеңіз, қалып қойып жүрсеңіз, кешігіп жүрсеңіз, өз өмірдің проблемаларын шеше алмай жүрсеңіз, ата-ана сізді бала сияқты көреді. Ал егер кішкене жинақы болсаңыз, жауапкершілік жоғары болатын болсаңыз, жұмысқа уақытылы барып жатсыз, тиянақты бәрін істеп жатсыз, балаңыз өз қалыпты болады. Екіншісі, ата-анаға мүмкін болғанша ренжітпей, көңілін қалдырмай қарым-қатынас құру керек. Яғни ата-ананың ақылы кеңесі ол бір бұйрық емес, ол бір парыз емес, ол бір міндет емес. Айта берсін, ата-ана болғанша айта бер. Айтады. Сіз соны, хорошо, жақсы, мам, все, рахмет, күшті, кеңесіңізге рахмет, мен ойлағаныңызға рахмет, жақсы, мен бір ойланам, ескерем, соған қарап шешім қабылдаймын. И все. Просто андай, какой-то бір шешім қабылдайтын кезде, бірнеше опциялардың ішінде, атана деген опция болады, олар не деп атыр бұл мәселеге?
Ya, жоқ, істе, істеме, хорошо. Істе, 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 атана, істеме, істе, істе, істе. Ну, окей, жақсы, істеймін. Істеме, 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 атана, істе, там, мынау істе, мынау істе деп жатыр. Атана да осылай деп жатыр, жақсы, істеймін деген сияқты. Яғни бір вариант ретінде қарастыру керек. Обязательно оларға бір ерегісіп, қасарысып, ұрсып, қарсылық білдірудің еш керегі жоқ. Олар сізге міндеттеп жатқан жоқ қой. Шашынан ұстап, қолынан ұстап, басына пистолет қойып, давай істейсің, жасайсың, не қылып жатсың деп жатқан жоқ. Ата-ана ретінде өзінің тілегін, ниетін, лебізін білдіріп жатыр. А, все хорошо, мам, жақсы, рахмет айтқаныңызға, рахмет уайымдағаныңызға, ойлағаныңызға, міндетті түрде айтқаныңызды ескеремін. Істеймін емес, ескеремін. Ішін мәнінде бір сәт ескеріңіз, не деп жатыр. Да, в принципе, что-то дұрыс нәрсе айтып жатыр ғой, қой жасамай ақ қояйын деген сияқты. Или же, окей, хорошо, олардың уайымдаған нәрселерін мен ойладым, ол проблеманы шешін таптым, поэтому уайымдауым керек жоқ, мен бәрібір істеймін. И все. Әне, ата-ананы өте қатты жақсы көру керек, сыйлау керек, құрметтеу керек. Өйткені не де болса, ата-ананың уақыты шектеулі. Біз мысалға бала кезімізде, жас кезімізде андай уақыт тез өтсе екен деп тұрасың. Бір ен тез-тез апта бітсе екен, бір ен тез-тез каникул болса екен, тез-тез отпусқа шықсам екен, уақыт бітуін қалайсың. Ал қартайған адамдар да наоборот уақыт бітпесе екен дейді. Күн бітпесе екен, апта бітпесе екен, ай бітпесе екен, мен айдың соңы болып қалды ма не деп уайымдай бастайды. Яғни олардың уақыт жоғалтып жатыр. Уақыт жоғалтып жатқан адам көбінесе жақындарына пайдалы болғысы келеді. Уайымдау арқылы, гиперопек арқылы өзінің махаббатын, сүйіспеншілігін жақсы көретінін көрсеткісі келеді. Сондай жылы лебіздерін, ақ пейілдерін, ниеттерін жағымсыз қарым-қатынаспен жоққа шығармау керек. Окей. Так, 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 так. Жақсы, құрметті көрермендер, құрметті достар, тікелей эфирде бір сағат шамасына отырып, сізбен шай ішіп алдық, психологпен кешкі шайды өткіздік. Арасында бір шығып тұру керек ау деймісіз. Уақыт бөліп, тікелей эфирде менімен бірге болғандарыңыз үшін көп рахмет. Қарап тұрсам, сұрақтар бір шама өте көп екен. Бәрін қамту үлгеру өте қиын, почти мүмкін емес. Бұйырса алдағы уақытта осылай эфирлерге шығып, сіздің сұрақтарыңызды, түрлі тақырыптарды арғарай талқылай береміз. Бәртеңізге қайырлы түн, жақсы жаттырыңыздар, жақсы күндерде көріскенше. Дұрыс айтасыз, тамаша, тамаша. Қанша мұхаммедәлі келген екен. Ифтир сақтаныш. Сақтаймын, сақтап қоямын, YouTube-қа жүктеп қоямын. Асықпай сол жерден көріп алсаңыздар болады. Бірді. Басып жүрсін. Басып жүрсін. Жеке кабин кеңес бар ма? Бар, бар. Дайректке жазыңыздар. Жеке кеңес бар. Өзіңнен көр бәрінді, өзгелерді кінәламай дейді. Тамаша.